Теміртаудағы ArcelorMittal комбинатында тағы бір жұмысшы қаза тапты. Қазір оқиға орында полиция жұмыс істеп жатыр. Олар адам өліміне әкелген еңбек қауіпсіздігі ережелерінің бұзылу бабы бойынша тергеуді бастаған. Компаниядағылар апаттың жай-жапсарын жария етуге әдеттегідей құлықсыз. Тек қайғылы жағдай кокс химиялық комбинатында болғанын тілде қағаздағы бір сөйлемге сыйғызыпты. Сондықтан 40 жастағы жұмысшының қандай жағдайда қаза тапқаны белгісіз. Оқиға орында арнайы комиссия жұмыс істеп жатыр. Естеріңізге салса, қараша айының басында ғана Ленин атындағы шахтада метан газы жарылып, 5 кеншік көз жұмған. Содан бері қоғамда компания жұмысына қатысты айтылған сыни пікірлер толастар емес. Үкіметте ArcelorMittal Теміртау компаниясының басшыларына қатысты қатал шешімдер қабылдауға дайын. Президент тапсырмасы бойынша осы мәселеде бір емес бірнеше комиссия құрылды. Олардың ұстанымы өте қатал. Менің ойымша олардың жұмыс қорытындысын жақын арада көресіздер. Мұнда тек жекелеген қызметкерлер ғана емес, компания басшылығына қатысты нақты шешімдер қабылданады.